Армысыз құрметті көрермен, бұл сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Айман Болатқызы. Студиямызға бүгін келген қонақпен таныстырайын. Осман Орынбасарұлы облыстық прокуратураның қылмыстық процестің сотқа дейінгі сатысының заңдылығын қадағалау басқармасының прокуроры. Осман Орынбасарұлы, біздің студиямызға қош келдіңіз. Саламатсыз. Бүгінгі қазіргі бізге беріліп отырған 10 минут уақытты біз алаяқтық қылмыстарына қатысты мәселелерге арнайық. Бұл қылмыстардың орын алуына не себеп, бұл қылмыстармен айналысатын кімдер, алаяқтардың қолына түсіп қалып жататын адамдар көбінесе олар кімдер, сол жөнінде мынау бізде әлі несие, пәтер, жер алып беремін немесе жұмысқа тұрғызамын деген алаяқтарға адамдар әлі де сенетін болып жүр. Қазір заман өзгерсе де адамдардың сана сезімі өзгермегенге ұқсайды. Құр сөзге иланып, бейтаныс адамға өз қолымен миллиондап ақша беріп жатады, мысалы, адамдар. Кеше ғана прокуратурада осы мәселеге қатысты брифинг өтті, осы брифингте бірнеше сотқа жолданған істер айтылды. Сөз кезегі өзіңізде, қазір қандай осы алаяқтық істер, қандай әдіс-тәсілдер бар сол жөнінде? Сұрағыңызға рахмет. Бұл сұрақ Ақтөбе облыстық прокуратурасында да туындаған болатын. Осыған орай біз талдау жүргізіп, талдау нәтижесінде алаяқтық жасайтын азаматтардың жас шамаларын анықтап, оларды бұл қылмысқа не себептен баратынын анықтап көрдік. Қазіргі таңда талдау нәтижесімен осы алаяқтықты жасайтын азаматтар 30-39 шамасындағы, содан кейінгі 21 мен 29 аралығында жастар 21 мен 29 жас, 30 мен 39 жас жастар деп тұжырым жасадық. Ер адамдар. Көбінесе ер адамдар жасайды. Ал енді жәбірленуші жағына келетін болсақ, ол жәбірленуші әйел адамы. Зардап шегіп жатады. Нанғыш сенгіш болып келетін әйел адамдар, соның ішінде 40-тан астам. 40 жастары 40-тан асқандар алаяқтықтың алдауына сеніп қалады. Енді тәсілдеріне келетін болсақ, жағдайда содан кейін зейнеткерлер шығар. Зейнеткерлер көп зейнеткерлер, сол 40-тан асқан адамдар, зейнеткерлер, олар алданып қалам деп ойланбайтын болар. Олардың алдына алаяқ келген адам, ол өзі-өзін таныстырып, сонымен қатар ол психолог болып келеді. Сонымен қатар осы нарықта қандай талап, тілектер орнатылған, соның бәрін біліп келетін адамдар, ол алаяқтықтар. Істерін сондай сауатты жүргізетін адамдар. Сауатты жүргізетін, сонымен қатар қазіргі таңда азаматтық қарым-қатынастардан ажырататын адамды сендірудің тәсілдерін игеріп алғандар адамдар. Қазір қандай істер, мысалы, кеше ғана айтылды, қалалық сотқа, қалалық прокуратурадан жолданған істер, мысалы, 103 адам бір әдіс тәсілімен қолданылған, алаяқтық ісінде 103 адам алданған осы. Қалай болған жағдай сол жөнінде айтып өтсеңіз? Сұрағыңыз өте дұрыс. Осы жаңа айтып отқандай, азаматтық тұрғыда сияқты келісім шарт жасақтайды. Мынау 103 адамға қатысты кететін болсақ, олар 4 адам қылмыс тобы болып, алаяқ жолмен шағын несе мекемесін ашқан болатын. Оны Ақтөбе қаласында және Орал қаласында тіркеп, әділет басқармасына тіркеген болатын. Енді халық бізде жеңіл ақша тапқын келіп, несе алғысы келіп, шағын несе алғысы келіп соларға барған. Олардың бір шарттары осы несиені алудың, сіз бізге ақша бересіз, ал ары қарайта оны сіздің қолыңызға тиетін уақытын жақындатып береміз, оған да ақша төлейсіз деп алдап сулап ақшаларын алып қалатын көрінеді. Сонымен қатар кеңес беріп, осылай алу керек несиені, соның ішінде біз жер учаскесін алып беремін деп. Осы мекеме жер учаскесін арзан бағамен, нарықта арзан бағамен алып береміз деп алдап сулап 103 адамды зардап шеккен. Батыс Қазақстан және Ақтөбе облысында осы тіркелген, иә, әділет органдарында тіркелгенімен бұл алаяқтарға, күдіктілерге лицензия берілген ба, жауапкершілік серіктесті ашуға? Жоқ, оларға лицензия берілмеген. Мына адамдар лицензия сұрамаған. Лицензия сұрамайды. Ол қазіргі таңда азаматтар
ол осындай мекемені көріп тұрып, ол, бұл мекеме алаяқтықпен айналысады деп ешкім ойламайды. Мысалы, 103 адам, бұл бірталай адам ғой, мүмкін Орал қаласында да қаласының тұрғындары да бар, еді, олардың арасында Ақтөбе қаласында тұрғындары бар. Бұл адамдарға, мына алаяқтар қалай шыққан, ол адамдарды қалай өздеріне тартқан? Енді жаңағы мекеме ол деген халық қазір несиені жарнама арқылы компаниясы. Жарнама арқылы да береді оны. Тамыр таныстары арқылы. Таныстары арқылы сондай тәсілдермен өздеріне жәбірленушілерді іздеп тауып алады. Бұл алаяқтық ұйымдар. Ұйымдарға мүше адамдардың, алаяқтардың әділет органдарымен, басқа да мемлекеттік өкілетті органдармен байланысы бар ма? Ол жерде жұмыс жасаған шығар мүмкін. Мүмкін сол жерде жұмыс жасайтын адамдармен байланысы бар деген ақпарат, деректер бар ма қолдарыңызда? Неліктен ол, бұл адамдар неліктен осы ведомстволарға сүйенеді өз қызметтерінде? Мүмкін ол алдаудың бір тәсілі шығар. Мен, егер де мен келіп, менде жер комитетінде танысым бар деп сізге сендірсем, сіз менен маған ақша бересіз. Егер де мен сізге жер учаскесін алып берем, сіздің келесі сұрағыңыз, сен таныстарың бар ма деп сұрайды. Яғни, танысым бар деп жауап береді ол. Танысым жоқ десе, оған ешкім сенбейді. Сондықтан да қазіргі сіздің сұрағыңызға жауап берейін, ол осы алаяқ жасаған адамдардың әділет басқармасы, жер комитеттеріне ешқандай қатысы жоқ. Олар бұрын ол жерлерде, мекемелерде жұмыс істемеген. Ол енді жаңағыдай айтқандай, мен танысым жоқ дегенге ешкім сенбейді. Танысым жоқ деп сендіріп алады. Бұл адамдар құжаттармен жұмыс жасайды. Мысалы, қазіргі енді алаяқтарға алданатын адам дегенменде, ол адамды қазіргі адамдар сауатты, заңды білет, құжаттарға арқа сүйейді. Мысалы, құжатыңызды көрсетіңіз дейді, біреуі болмаса біреуі нотариалдық куәландырылған ба деп сұрайды. Мысалы, құжаттарды жаңағыдай арада өтетін құжаттарды олар нотариалдық куәландырады. Мысалы, бұл жағдайда сенбеске болмайды ғой. Осыған бір тосқауыл қоюға болады ма? Мүмкін нотариалдық контораларға бір міндеттемелер қою керек пе? Енді бұл мысалы нотариалдық әрине де бізде әрбір қылмыстық істі тергеп жатқан кезде ол егер де жаңа сіз айтқандай нотариалдық куәландырған болса тергеуші қазақстан республикасының қылмыстық процессуалдық кодексінің 200-ші бабына сәйкес нотариалдық округке ұсыныс енгізу керек. Мына нотариустың лицензиясын алу жөнінде. Ол осындай шара қолданылады. Қазір көп қолданылатын, көп әшкерлі болатын алаяқтық түрі қандай? Енді алаяқтың ең көп таған түрі ол деген қарызға ақша алу, соны қайтармау тәсілі. Содан кейін жаңа өзіңіз айтып кеткенде келісім шарт жасау. Яғни келісім шарт жасаған кезде бұл алаяқ өзінің осы шартта көрсетілген шарттарды орындалмайтыны көз жеткізе отырып, жәбірленушінің ақшасын алу мақсатында осы келісім шартқа тұр. Қолынан келмейтін істі? Келмейтін істке де қолын қойып, келісім шарт жасақтап, себебі олай істемесе ол ақшасын ала алмайды. Содан кейін ол келісім шартты нотариалды түрде жаңа бекітіп, осыған азаматтық түрде сияқты соған келтіреді. Қазір қаралып жатқан істер бар ма осы алаяқтық мәселесіне қатысты? Қазіргі таңда жаңа өзіңіз айтып кеткенде Ақтөбе қаласында 103 азаматты алдап кеткен 4 азаматқа қатысты қылмыстық істер қаралды. Сонымен қатар 2 азаматқа қатысты олар жер учаскесін алып берем деген қылмыстық істер бар. Және де осы жақында 4-7-90 күні Ақтөбе қаласының 2-ші сотымен азаматша Курмангайзина дегенге
үкім шығарылған болатын. Бұл үкімге келетін болсақ, ол алаяқтық қылмысы 2013 жылы орын алған, яғни North City бағдарламасы бойынша нарықтағы бағасы төмен бағамен пәтер алып берген деп өзінің таныстарын алдап, тұрғын үй жинақ банкінің бағдарламасы бойынша, бағдарламасы өзінің жер комитетіне таныстарын бар деп алдап, бұл істе қаралып жатыр. Ол бойынша үкім шығарылды. Қазір 4 жылға сотталды, ол сотылығы шартты түрде сотталды. Осман орынбасарұлы, біздің көрермендерімізге, қазір көп адам бізді көріп отыр ғой, олар алданып қалмау үшін бір кеңестеріңіз бар ма, айтатын ескертулер болады ма? Енді қазіргі біздің Ақтөбе облыс тұрғындарына және қонақтарына алаяқтықтан абай болын сұраймын. Бұл алаяқтықты, алаяқтыққа жем болмау үшін ең бірінші қарызға ақша берердің кезінде немесе келісімшартты толтыру кезінде оның жаңа дәлелдейтін құжаттар бар ма, сен осы шартты орындай, 40 кісі куә жинау керек. Дұрыс, 40 кісі. Осман орынбасарұлы, біздің бүгін эфирімізге келіп, студиямызға келіп, біздің сұрақтарымызға жауап беріңізге үлкен рахмет. Жаңалықтарыңыз болып жатса, бізге айтарларыңыз болып жатса, бізге келіп бөлісіп тұруларыңызға болады. Есігіміз әрдайым сіздерге ашық. Бүгін бізге келгеніңізге алғысымыз шексіз. Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Бүгін біздің студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап берген облыстық прокуратураның қылмыстық процестің сотқа дейінгі сатысының заңдылығын қадағалау басқармасының прокуроры Осман орынбасарұлы. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше.